Саламатсыздар ма, қымбатты оқушылар. Бүгін біз 20-шы ғасырда Қазақстан экономикасының дамуы тақырыбындағы сабағымызды жалғастыра отырып, қол жеткізетін сабақтың мақсатына көңіл бөлейік. 20-шы ғасырда Қазақстанның әлеуметтік экономикалық даму бағыттарын анықтаған факторларға талдау жасайсыздар. Бүгінгі оқу мақсатына негізделген бағалау критерийлері 20-шы ғасырда Қазақстанның әлеуметтік экономикалық даму бағыттарын анықтай отырып, ықпал еткен факторларға талдау жасаңыз. Балалар, біз алдыңғы сабақта 20-шы ғасырда қазақ халқының дәстүрлі шаруашылығының күйреп, Қазақстан социалистік даму жолында экономикалық жүйені жаңғырта отырып, индустриялық даму кезеңіне өткенін меңгердік. Қорыта келгенде, 20-шы ғасырды Қазақстан Ресей империясының отары ретінде қарсы алды. Өлке экономикасы жалпы ресейлік шаруашылық жүйесінің құрамдас бөлігіне айналып, капитализм әсерінен түбегейлі өзгерістерге ұшырады. Капитализмнің дамуы қазақ жерлерін отарлаумен қатар жүрді. Қазақстанға патша үкіметі шетелдік капиталдар тарта бастады. Шахталар мен кен орындарының басым бөлігі шетелдік капиталистердің қолына өте бастады. Балалар, 20-шы ғасырда Қазақстанның әлеуметтік экономикалық дамуына ықпал еткен факторларға назар аударайық. 1916 жылғы ұлт-азаттық көтеріліс өлкенің жергілікті тұрғындары шаруашылығындағы жүйелі дағдарыстың көрінісін айқындай түсті. Бұл туралы Тұрар Рысқұлов, көтерілістің негізгі себептері патша өкіметінің Қазақстанды тоқтаусыз отарлық қанау нәтижесінде туындаған экономикалық және саяси сипаттағы терең қайшылықтар салдарынан болды, деп өлкеде қалыптасқан ауыр күйзелістің себептерін талдап көрсетеді. 1921 жылы елдің үштен бір бөлігін аштық жайлады. 1921 жылғы қараша айында ашыққандардың саны 1,508,000 адамға жетті. Жаңа экономикалық саясат қабылданып, азық-түлік салғырты азық-түлік салығымен алмастырылды. Ал ұжымдастыру саясатының зардаптары қазақ халқына үлкен апат қасірет әкелді. Бұл науқан көшпелілер экономикасын түпкілікті жоюды қарастырды. Балалар, ашаршылықтың негізгі факторларына талдау жасайық. 1920 жылдардың екінші жартысынан бастап, коммунистік нұсқаулардың ықпалында болған кеңес өкіметі қазақ көшпелі қоғамының дәстүрлі экономикалық жүйесін қиратуға бағытталған іс-әрекеттерді жүргізе бастады. 1920 жылдың бірінші жартысындағы аграрлық реформа ешқандай мәселені шеше алмады. Дәулетті шаруашылықтан малды тәркілеу науқаны барысында орта шаруа кедейленді. Ірі байлардың малын тәркілеу мен оларды жатақтарға бөліп беру кедейлердің жағдайын ауырлатты. Балалар, толық және түпкілікті жеңген социализм мен кемелденген социализм кезеңіндегі Қазақстанның экономикалық дамуымен таныс болайық. Ұлы Отан соғысы жылдары еліміздің экономикасы соғыс жағдайына көшірілді. Экономика түгелдей әскери тәртіпке бағынды. 1950 жылдары КСРО-да социализм толық және түпкілікті жеңіске жетті деген тұжырым қабылданды. Алайда Ұлы Отан соғысынан кейін экономикаға коммунистік партияның дербес басшылық жасауы, мемлекеттік меншік үстемдігі КСРО экономикасын өзгерте алмады. 1970 жылдары КСРО-да экономикалық дағдарыс орын алды. Балалар, бейне баянға назар аударып тыңдайық.
Эй алаштың ерке баласы, азап пен қайғыға толы, зобалаң ашаршылықтан қазақтың көбі қырылып қалды. Қазақтың кең сахарасында аштықтан босып көшкен халық, сенің ата-баба, бауырларың. Сен сол қасірет көшінен аман қалған адамдардан тараған ұрпақ екеніңді ұмытпағайсың. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымызда берілген тапсырмалармен жұмыс жасайық. Дерекпен таныса отырып, төмендегі сұрақтарға жауап беріңіз. Балалар, келесі тапсырманы орындау барысында Қазақстанды ұжымдастырудың қысқа және ұзақ мерзімді себептерін жіктеңіз. Жарайсыздар балалар, бүгінгі сабақ барысында 1950 жылдары КСРО-да социализм толық және түпкілікті жеңіске жетті деген тұжырым қабылданған дерекпен таныстық. Қалай ойлайсың, КСРО кемелденген социализмге жете алды ма? Өз пікіріңді білдір. Балалар, сіздерге бүгінгі сабағымызды тереңірек білу үшін қосымша ресурстар ұсынылды. Осымен сабағымыз аяқталды. Сіздерге шығармашылық шабыт пен зеректілік тілеймін. Сау болыңыздар!